Мексикада белгісіз біреулер Алан Пулиданы ұрлап әкетті. Ол футболдан ел құрамасының және грекиялық олимпиакастың шабушысы. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша 25 жастағы спортшыны бетперде киген біреулер күштеп алып әкеткен. Оқыс оқиға Мексиканың ең қауіпті аймақтарының бірі Тамаулипас штатында болған. Билік ойыншының қайда отырғанын анықтауға тырысып жатыр. Айта кетейік, Пулида олимпиакаста былтырдан бері ойнайды. Ол ұлттық құрама сапында 2014 жылғы әлем чемпионатына қатысқан.